Әр бір азаматтың ғұмыры жасаған жасымен емес, халыққа істеген қызметімен, пайым парасатынан өлшенетіндігі белгілі. Сондай азаматтардың бірі табиғатты қорғау саласының қызметкері Әділ Кенжеғұлов еді. Қызмет барысында қаза тапқан инспекторды еске алуға арналған футболдан облыстық турнир өтті. Әділ Кенжеғұлов Охотзоопром мекемесінде 2019 жылдың маусым айынан бастап қызмет істеді. Тестерінің айтуынша ол өте еңбекқор бауырмал еді. Қырағы инспектор өз ісіне жауапкершілікпен қарап, табиғатты қорғауда еселі еңбек етті. Өкінішке қарай осыдан 2 жыл бұрын қызмет барысында қаза тапты. 2 жыл мен өтті. Өзіміздің сыр елінің аяулы азаматы бейбіттің ұланы деп айтуға болады. Өзіміздің әділ бауырымыздан 2 жыл болды айырылғанымызға. Бірақ та былтырда маған жора жолдастары келіп, осындай еске алу турнирді өткізсек деген ұсыныспен келді. Бірақ та мынау пандемияның кесірі болып, былтыр біз мүлдем ондай шаралар ұйымдастырылмадық. Құдай жайдан жай емес, бізге қазір қолдау жасап, міне 2 жылдан кейін осы турнирге ашуына бізге мүмкіншілік беріп отырды. Бұның да негізі қасиетті белгілері бар. Бүгінгі міне турниріміз қай жылда өтейін деп жатыр, ашылайын деп жатыр. Өзіміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығында мерекелеуді жылдың басынан біз бастап отырмыз. Сондықтан осындай қасиетті белгілері бар біздің турнирімізді айтуға болады. Еске алу турниріне барлығы 7 команда қатысып, өзара мықтыны анықтады. Тек қана әділ егер біздің ортамызда ғана немесе бір ауылдың ғана деңгейіндегі адам болса, өзіміз еске алып жүре берген болар едік. Біздің досымызды ел президентінен бастап, облыстың бүкіл басшылары және әділге ұқсағысы келетін қаншама азаматтар жер-жерде, ел-елде өсіп келе жатқаннан кейін ерлікті жасамаудан бағаламау қауіпті дейді. Сондықтан ол өзінің ерлігін жасады, енді біз оны бағалайтын осындай амал іс-шараларды жасауымыз керек деп іштей бекіп жүрдік. Былтыр жасауымыз керек еді. Жасер Габжалиұлы дұрыс айтты. Былтыр енді қиын жағдайлармен тұспа-тұс келіп қалды да, бір жылға шамалы ысырылды. Оны барлығы түсіністікпен қабылдады деп ойлаймын. Алдағы уақытта да бұл шаралар өзінің жобасын жалғастыра береді. Осы Батыржан Шалғынбаевтың турнирі қазір халықаралық деңгейге дейін көтеріліп келе жатыр ғой. Ол да ауғанда жүріп осында ерлікпен қаза тапқан батырымыз. Енді соғыс болмады демесеңіз, мына табиғатты қорғау даласында, майдан даласында бірде бір кем емес. Ол жерде жүрген әрбір азамат күнде ол басын оқ пен отқа байлап, түрлі браконьерлермен, түрлі жаңағы табиғатқа зиянын келтірушілермен күнде бір айқасқа, бір соғысқа шығып жүрген азаматтар. Сол жолда қаза тапқан біздің бауырымызда бейбіт күннің батыры ретінде өз заманынан бағасын алу керек деп ойлаймыз. Ағарық ауылында, сол ауылда мектепті оқып бітірді. Қорқыт атындағы университетті бітірді. Жол қозғалысы реттеу мамандық бойынша жұмыс істеді. Достарының арасында өзі сыйлы болды. Қара нанды бөліп жеп, бірге өскен достары осыны ұйымдастырып жатқан. Еңбегіне адал болды жұмысына. Достарының арасында беделді болды. Өз жемесе де жаңағы достарына бөліп беретін аузындағысын. Тартысты өткен доп додасында адам командасы қарсылас шақ кетірмей бірінші орынды жеңіп алды. Ал екінші орынды КГК командасы еленсе, Абай Дәулет үздік үштікті қорытындылады. Жарыс жеңімпаздары мен турнирдің үздік ойыншыларына қаржылай сыйақы табысталды. Шансаятлы Сырмутегенов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.